Жалпы сіз үшін мал шаруашылығы ата кәсіпті дамыту ма, әлде бизнестің көзі ма? $1 миллиард біздің ауылға кіріп келеді деп есептей беріңіз. Базардағы еттің қымбаттауы қараша халықтың қытығына тиіп жатыр. Ауыл шаруашылығымен айналысып, ауылда тұрып жатқан ағайындардың өсірген малы неге арзанға сатылу керек? Малдың жайын баққан біледі дейді. Мысалы, Өзбекстанға апарамыз, Өзбекстанда ең қымбат ет ол Қазақстан еті. Өте сапалы өйткені. Фермерлердің жұмысы қандай болу керек сіздіңше? Қазір мемлекет қандай қолдау көрсету керек? Көп мемлекетте ешқандай мемлекетте жоқ шығар бұндай қолдау. Үкімет жұмыс жасамай, Турцияны, Грузияны, Өзбекстан, Тәжікстан, Қытай елдеріне ет экспорттауды бойынша жеңілдіктер жүгіріп жасап, нарықтарды ашып отырмайтын болса, шаруа қайттан атқа кетеді. Шынымен мемлекеттік қолдау соншалықты қолжетімсіз болып отыр ма? Қызығанатын болса, сол шаруасын жақсы көретін болса, ана кедергілер болған кедергі көрінбейді. Қолдауларға қол жетсамадым деп кәсібін тастап кеткендер де болды. Жалпы мал шаруашылығын дамытуда мемлекет өз міндетін қаншалықты орындап отыр? Әрине біз малдың тілін білеміз, малды қазақ мал баққан еліміз деп көп сөйлейтінімізді сол жаққа барған кезде аузымызға құм құйылып қалды, расын айтқанда кішкене ұялыңқырап қалдық. Малды бақпағаның, кеген бақты қаққаның дейді. Қазақ қай уақытта ата кәсібін тұралатып алды? Айта алмай қалды ма деген ойларыңыз бар ма? Жоқ, айта алмай қалды деген ой білмеймін, сұрақты қойып бәр нәрсені сорып алған сияқты болдыңыз енді.